Сәлеметсіңдер ме балалар, каналыма қош келдіңдер. Видеомен таныспас бұрын каналға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Біздің бүгінгі өтетін тақырыбымыз орталық жүйке жүйесі бөлімдерінің құрылысы мен қызметі және жылын. Жылын туралы бүгінгі сіздер олардың құрылысы және қызметі туралы біраз ақпарат білетін боласыздар. Суреттерді дәптерге салып, керекті ақпараттың барлығын дәптерлеріңізге жазып алыңыздар. Жұлын бұл омыртқа жотасының өзегінде орналасқан. Бірінші суретке қараймыз. Ол сопақша мидан басталады. Ұзындығы 42-45 см, салмағы 35-39 грамм, диаметрі шамамен 1 см цилиндр тәрізді болады. Жұлынның алдыңғы және артқы жақтарында оны оң және сол жаққа бөлетін ұзынша жүлгелері болады. Екінші суретке қараймыз. Мына алдыңғы жүлге және артқы жүлге көрсетілген суретте. Орталық өзек жұлын сұйықтығына толы болады. Ең ортасында орналасқан, яғни омыртқа жотасының өзегінің бойында. Жұлын ақ және сұр заттан тұрады. Тағы да екінші суретке қараймыз. Міне ақ заты сыртында, сұр заты ортасында орналасып тұр. Сұр затқа қараңдаршы, неменеге ұқсайды екен? Суретке пішіне қараңыздар. Қазір айтамыз. Сұр зат ортасында орналасқан және ол қанатын жазған көбелекке ұқсайды. Ал ақ зат ол қабықпен, миелінмен қапталған ұзын өсінділер болып табылады. Жұлынның сұр затының алдыңғы бөлігінде көбелектің алдыңғы қанатында, яғни алдыңғы жағында атқарушы немесе қозғалтқыш нейрондар орналасады, ал артқы бөлігі мен орталық өзек айналасында аралық нейрондар орналасады. Жұлын 35 жұп сегменттен тұрады. Осы мен әлі қызымен көрсетіп қойдым, сіздерге тестте үнемі көп кездесетін сұрақтардың бірі. Неше жұп сегменттен тұрады десе, 31 жұп дейсіздер. Және де тағы да тестте көп кездесетін жұлынның қандай қызметтері бар дейсіздер. Екі қызметі бар. Ол біріншісі рефлекстік қызметі, екіншісі өткізгіштік қызметі. Бұл екі қызмет неменеге жауап береді екен? Енді осыны білейік. Рефлекстік қызметі ол кәдімгі біздің адамдарда қол аяғымызды бүгуімізге, жазуымызға, қолды тартып алу, мысалы шәйнекке, ыстық шәйнекке тигізген кезде, сосын тізе рефлексі. Бұның барлығы рефлекстік қызметтің мысалдары. Ал өткізгіштік қызмет дегеніміз не? Ол жүйке импульстері ішкі мүшелермен, тері рецепторларынан миға, миданың жылының қозғалтқыш нейрондарына бағытталатын қызметтерді атқарады. Адамдағы едәуір қарапайым қимыл қозғалыс рефлекстерінің барлығы осы жұлынның бақылауы арқылы жүзеге асады. Барлық күрделі қимылдар, жүруден бастап кез келген еңбек процестерін орындауға, яғни ми жауап береді. Егер де біз жұлынымызды зақымдап алсақ, ол адамның өміріне өте қауіпті. Яғни денсаулығы құртылып қалуы мүмкін, адамға. Сондықтан денсаулығымызды біз немқұрайлы қарамай, дұрыс қарауымыз қажет. Егер де балалар сұрақтарыңыз болса, комментарийға жаза кетіңіздер. Тыңдағандарыңызға көп рахмет. Келесі сабақта біз рефлекс тоғысы туралы сіздерге ақпарат беретін боламыз.